Астанада дәстүрлі дініміздің ғылыми теориялық негізін дамытуға бағытталған «Ислам энциклопедиясы» кітабының алғашқы томы таныстырылды. Кітапты елімізге белгілі 50-ге жуық ғалым құрастырған. Онда ислам тарихы мен өркениеті, мәдениеті мен әдебиеті, сонымен қатар күллі мұсылманға ортақ ұғымдар мен атаулар қамтылған. Туындың басты ерекшелігі дәстүрлі дінмен сабақтастырыла жазылған. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы кітаптың көп томдық болатынын айтады. Аллах қаласа бұл көп томдық кітап болады. Бұл 5-6 том болуы мүмкін. Қазір бұл еңбекке жалпы бұл ғылыми еңбекке 50-ден астам ғалымдар жұмылдырылып, жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі таңда мінекей 2-3 жылдай уақыт кетті. Аллах қаласа ислам дінін жөнінде ақпарат алғысы келген жамағат жалпы ғылым ізденген біздің ғылым жолындағы жастарымыз осы кітапқа негізге алып өзінің жаңа ғылыми жобаларына пайдалануына болады.